Ақтөбе қаласында наразы топ электронды төлем жүйесінің енгізілуіне қарсы, қолма-қол төлемді қалдыруды сұраған қоғамдық көлік жүргізушілері жұмысқа шықпай қойды. Салдарынан қала тұрғындары жұмыстан кешігіп, аялдама қарақұрым халыққа толды. Қала билігі жүргізушілердің жанайқайына қалай жауап қатты? Арна тілшісі баяндасын. Ақтөбе автопаркіндегі жүргізушілер мен кондукторлар жол ақысын қолма-қол ақшасыз, яғни электронды жүйемен төлеуге қарсы. Жаңашылдыққа наразы болған автобус жүргізушілері бүгін жұмысқа шықпай қойды. Ал аялдамаларда қоғамдық көлікті күткен қара құрым халық. Көбісі автобус болмағасын жұмысқа жаяулап жалпылап жетуге мәжбүр. Жағдайды пайдаланған такси қызметі болса, сол сәтте жол ақысын бірден шарақтатып шыға келген. 16 маршрутты күттім, соңға баратын, соны бір сағат күттім мен осы жерде. Енді бүгін екінші рет соны күтіп тұрмын, құдай біледі енді қанша күтетінімді. Жүріп атқан жоқ, сирек жүреді автобус. Жарты сағат 40 минут аралары. Қиын, конечно. Шахарда жолаушы тасымалы қызметі ақсап тұр. Болсала даудамайдан көз ашар емес. Ал күн сайын таң ала көлеңнен автобустарда ине шаншар орын болмайды. Себебі қоғамдық көлік қатынасы арасындағы уақыт белдеуі тым ұзақ. Енді автопарк басшылығы жұмысшылармен келісуге тырысып бағуда. Алайда жүргізушілер мен кондукторлар жаппай жұмыстан кетіп жатыр. Оған басты себеп электронды төлем карталарын енгізетін жаңа жүйе болып отыр. Айтуларынша, жүйенің іске қосылуы оларды қосымша табыстан қағатын көрінеді. Осыған дейін ешқайсы жалақы алмай, тек қана күнделікті план жұмыстарын жасап, қалған ақшаларын өздеріне алды. Енді карталық төлемге ауысқаннан кейін бәрі электронды жүйеге ауысты. Бүкіл көлеңкелі айналымдағы ақшаның бәрі тікелей мердігер мекемелер, яғни тасымалдаушы мекемелердің өздерінің есепшотына түсетін болды. Содан кейін былай айтқан кезде кондуктор менен жүргізушілерге өздеріне тікелей ақша түспейтін болды. Сондықтан олар да наразылық білдірді. Ақтөбеліктер қоғамдық көліктің нашар жұмысына, маршруттардың сирек қатынауына, салондарда тазалықтың сақталмауына шағымданады. Бірақ қала билігі бұл проблемаларды шешуге асықпайтын сыңайлы. Енді тұрғындар билік басындағы шенділер қоғамдық көлікке отырып, жолаушы тасымалының жағдайын өз көздерімен көруін талап етуде. Айдос Ашкенов, Шомарт Құдайбергенов, Александр Грабров, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден.